Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күнделек бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі мен Әйгерім Шыңғысқызы. Қалада мамандандырылған білікті нефролог іздеп жүрсіз бе? Ендеше сізге сенім клиникасына жазылу керек. Қазіргі уақытта бүйрек патологиясы бар науқастардың саны артуда. Клиникада білікті дәрігер нефролог Януварова Дарья Равилевна бүйрек аурулары бар науқастарға көмек көрсетеді. Алдын ала жазылу үшін 41-51-8-702-267-43-93 номерлеріне хабарласыңыздар. Келесі аптадан бастап үкімет тарапынан және облыс әкімінің атынан берілетін гранттарға құжаттар қабылданады. Жоғары оқу орындарына ниеттеніп мемлекеттік білім грантына ілінбеген талапкерлер тағы да бақтарын сынай алады. Биыл тегін оқуға үкімет тарапынан арнайы 5000 және облыс әкімінің атынан 100 грант бөлініп отыр. Аталмыш екі конкурсқа құжаттар 5-10 тамыз аралығында қабылданады. Бұл жеңілдіктер көп балалы және тұрмысы төмен отбасынан шыққан түлектерге тиесілі. Облыс әкімінің атынан берілетін 100 грантының 30-ы педагогика, тағы бір 30-ы медицина саласына берілсе, қалғаны басқа салаларға берілмек. Оның ішінде өнерге 9, құрылыс саласына 5, агрономияға 5, мал шаруашылығына 3 грант бөлінеді. Құбыланды батыр жырын жатқа оқыған оқушыға 1000000 теңге беріледі. Республикалық байқау 6-10 сынып оқушыларының арасында өтеді. Қатысушылар 132 беттен 5206 жолдан тұратын Құбыланды батыр жырының Марабай жырау нұсқасын жатқа айтып, жырдың ішіндегі көнерген тарихи сөздердің мағынасын ашуы керек. Қосымша қазақ тілі мен әдебиеті оқулығы бойынша әзірленген сұрақтарға жауап береді. Жыр жарысының жүлде қоры да қомақты. Екі кезеңде де ерекше көзге түсіп, топ жарған оқушылар ақшалай сыйақымен марапатталады. Ал жеңімпаздардың мұғалімдеріне Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің арнайы дипломы тапсырылады. Облыстық байқаудың жеңімпаздары келесідей ақшалай сыйақымен марапатталады. Оқушылар үшін бірінші орын 1 миллион теңге, екінші орын 600 мың, ал үшінші орын 300 мың теңге. Жеңімпаз оқушылардың мұғалімдеріне арналған жүлде қоры: бірінші орын 2 миллион теңге, екінші орын 1 миллион 200 мың теңге, ал үшінші орын 600 мың теңге. Ақтөбе облысы бойынша байқаудың аудандық кезеңі қыркүйек айына, облыстық кезең қазан айына жоспарланған. Бүгінде өңірде жыр байқауына 320 мектептен 2311 оқушы, 1138 мұғалім қатысады деп күтілуде. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мәртөк ауданында жаңбыр жауады, күндіз 28, түнде 17 градус. Алғадағы температуралық көрсеткіш күндіз 28, түнде 18 градус көрсетеді. Жауын шашын күтілуде. Хромтау ауданында күн құбылмалы, термометр бағаны күндіз 27, түнде 17 градус жылы. Батамшада күн күркіреп, жаңбыр жауады, сынап бағанасы күндіз 26, түнде 17 градус. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 33 градус көрсетсе, түнде 22 градус жылы күн бұлтты. Депрессия, эмоциялық құбылыстар, қорқыныш. Сенім клиникасы психотерапиялық көмек көрсетеді. Жоғары санаттағы тәжірибелі психотерапевт Уразова Гүлмира Нұрлыбаевна күнделікті қабылдау жүргізеді. Қосымша ақпарат алу үшін 41-51-51-8-702-267-43-93 номерлеріне хабарласыңыздар. Бүгінгі ақпарат легі осындай, ертең осы уақытта қайта жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.